Біздің тілшілеріміз бүгін осы мәселенің мән-жайын анықтап жауапты шенеуніктерден сұрап білмек, алдағы уақытта біздің хабарымыздан көретін боласыздар. Павлодар қаласындағы шағын аудан тұрғындары тағы дабыл қақты. Жерасты сулары көтеріліп, халықты әбігерге салған мәселенің түйіні тарқамақ емес. Өткен жылдың соңында жұрт зор үміт артқан орталық кәріз жүйесі әлі күнге дейін іске қосылмады. Бұл инфрақұрылым шағын ауданның 13 көшесіне қызмет көрсетуге арналған еді. Бірақ жауаптылардың уәдесі сол күйі қалып отыр. Тұрғындардың шағымын әріптесім Ақмарал Есімханова тыңдап қайтты. Вот мой отстойник. Грунтовые воды, они поднимаются вот. Вот они, их видно даже вот. Василий Афанасьев жертвулесіне жиналған суды тәулігіне бірнеше рет сорғызып алады. Күнделікті тірлігі осы. Көшенің 11 жер үйінде осындай жағдай. Это уже лет 5-6, наверное. Соңғы 5-6 жыл бойы су көтеріле берді. Салдарынан үйді сыз басты, қабырғалары қирай бастады. Жөндей-жөндей шаршадық. Покажу. Какой колодец будет работать, если я хочу вам лично показать. Я 3 дня даю. Иван Иванович, разберитесь, наведите порядок и устраните. Самое главное, чтобы люди получили на Архангельской подключение нормальную работающую канализацию. Осы жылдың тамызында тұрғындардың шағымын жергілікті билік өкілдері тыңдап, мәселеге көз жеткізді. Жауаптыларға тапсырма да берілді. Бірақ нәтиже жоқ. Бір қызығы осы жерде кәріз жүйесі жұмыс істеп тұрған. Дегенмен жаңа жүйені салу барысында бұрынғысы зақымданып, істен шыққан. Енді тұрғындар жаңа нысанға қосылулары керек. Жаңа кәріз жүйесіне қосылу 400 мың теңгенің үстінде. Бізде ондай қаражат қайдан болсын? Ол жүйе іске қосылғанда жоқ. Біздің құдықтарымыздың барлығы суға толып тұр. 15 жыл бұрында қыруар қаржы жұмсадық қой. Не масқара бұл? Жаңа кәріз жүйесі 13 көшеге қызмет көрсетуі тиіс еді. Тұрғындардың бас ауруына айналған мәселе түбегейлі шешіледі деп жоспарланған. Дегенмен мәселе ашық күйінде қалып отыр. Пригодна ли она к эксплуатации? Үміттен гөрі күмән басым. Кәріз жүйесі жарамды ма? Топырақ суы көтеріліп, үйлерімізге кіріп кетеме деп қорқамыз. Жергілікті биліктен мардымды жауап жоқ. Мердігер ұйымдар оларда ауыса береді. Шағым айтудан жалықтық. Кәріз жүйесі іске қосылғанда жүктеме шамадан тыс артық болып шықты. Соның салдарынан ақаулар пайда болған. Бар проблема осында. Айта кетейік, жобаның алғашқы кезегіне 316 миллион теңге, ал екінші кезегіне 180 миллион теңге жұмсалды. На сегодняшний день проводится устранение. Қазіргі уақытта зақымданған учаскелер жөнделіп жатыр. Архангельская Шедрина көшелеріндегі кәріз сорғы станциясы сынып қалды. Жүйе балшықпен бітеліп қалған. Мердігер ұйымдарға осындай тапсырма берілді. Жұмыстарды тез арада аяқтау тиіс. Шенеуніктер туындаған мәселенің себебін айтумен ғана шектелді. Жөндеу жұмыстардың қашан аяқталып іске қосылатыны әзірге белгісіз. Ал тұрғындарға күтуден басқа амал жоқ. Ақмарал Есімханова, Самат Оспанов және Марат Игіліков, Хабар 24, Павлодар.